Her gün құрметті домбыра үйренші біз соңғы бөлімді бастық деп отырмыз. Соңғы түйенің жүгі ауыр дегенде бұл да бір оңай бөлім деп айта алмаймын, бірақ үйрен бастаңыздар өздеріңізге бір тамаша сезімде боласыз деген үміттемін. Яғни өткендегі 6 бөлімді аяқтадық, әр бөлімнің арасында кіріспе бар. Ұмытпаңыздар, 2 рет ойнаймыз кіріспені. Және осыған келдік. Мысалы, міне 6-шы бөлім соңындағы кіріспе, міне кіріспе соңғы. Енді былай кетеді. Төмен қағыс. Қарасаңыздар, лига тұр, не осы? Дуга дейді, дуга айтқан. Соны қағыссыз алу. Үсті 10, асты 12. Екі төмен алып бересіздер, екі шек төмен қоя саласыздар. Бұл әдісті сіз жақсы меңгерді деп өзім есептеймін. Иә? Тағы да. Жоғары, төмен, жоғары. Тағы да. Келесі 12, жақса ішінде 10, 8. Бұл деген жақса ішінде 10-ды алсаңыздар болады, алмасаңыздар болады. Егер қиын болса алмаңыздар, бірақ алсаңыздар әдемі естіледі. Көрдіңіздер ғой? Дыбыс жылдам кету керек. Не болмаса деп алсаңыздар болады. 7-8 тұр. Үсті 8, асты 7. Жоғары, төмен, жоғары, иә? Тағы да. Деп алуға болады. Не болмаса 10-мен қоса алсаңдар тіптен әдемі шығады. Яғни төмен, алас, қағыссыз. Төмен, алас. Қолымды әдейі алып тастап отырмын сіздерге анық көрініш үшін. Алып тастаймыз қолды. Бас кезінде дыбыс шықпауы мүмкін, бірақ көп ойнасаңыздар өзіме жылдам ойнағаннан кейін өзі бір дыбыс алынып кетеді. Тағы да. Жылдам болу керек бұл жер. Міне жылдам. Жоғары төмен. Тағы да. Егретіп жазым тұр, е? Одан кейін ары қарай тура осы принцип, бірақ сәл жеңілдеу енді. Үсті 8, асты 10. 8, 7. Яғни бұл сізде былай шығу керек. Екіншісі видеоны тоқтатып ойнап алыңыздар міндетті түрде. Ал енді ары қарай кетейік. Сәл қалды, шыдаңыздар. Бұл жәнегі 7-ші бөлімнің соңғы екінші жартысы. Егерде мүмкін цифрлар таныс көру мүмкін. Бұл 5-ші бөлім, біздікі 5-ші бөлім, екіншісінен бастаймыз ғой. 5-ші бөлім бізде былай болды ғой. Есіңізде ме? Не болмаса біз былай ойнауымыз мүмкін. Не болмаса былай ойнауымыз мүмкін. Мен айттым сізге, не былай, не былай. Соның екіншісінен бастап қайталай саласыз. Толығымен екіншісін. Не болмаса астыңғы шек. Неге? Енді мен сізге соңғы бөлімді толық ойнап берейін.
аяқталуға сәл қалды. Құрметті домбыра үйренуші, мына сіздерге арнайы шар қойдым. Біз бірінші бөлімнен 7-ші бөлімге үйрендік. Осы толық сабағымызда бірінші бөлім, 7-ші бөлім толық ойнадық. Осы әр бөлімнің арасында не бар? Кіріспе бар, ұмытпаймыз. Одан кейін 7-ші бөлім аяқталғаннан кейін бірінші бөлімді ойнаймыз, ұмытпаңыздар. Яғни толық 7 бөлімді ойнап шығамыз. Одан кейін қайтадан бірінші бөлімді қайталаймыз. Бірінші бөліміміз мынау. Соны қайталаймыз. Одан кейін 3-ші бөлімді ойнаймыз. Одан кейін 4-ші бөлім, 5-ші бөлімді ойнаймыз. Сосын кіріспе ойнаймыз да, күйді бітіреміз. Тағы бір рет қайталап өтейін. Толық 7 бөлімді үйренеміз біз үйренген. Одан кейін қайтадан бірінші бөлімді қайталаймыз. Одан кейін 3-ші бөлімді, 4-ші бөлім, 5-ші бөлім. Сосын кіріспе ойнаймыз да. Ең соңында ұмытпаңыздар, әр бөлімнің арасында бізде кіріспе ойналады 2 рет. 2 рет, міндетті 2 рет ойналады. Деп ойнаймыз да, бітіре саламыз. Осылай. 7, 5. Құрметті домбыра үйренуші, бұл күй негізі егер де ютубтан аудио запистерден тыңдасаңыз алуан түрлі орындала береді. Кейде екінші бөлімде 2 рет ойнап жүреді, кейде әдемі 5-ші бөлімін 2 рет ойнап жүреді, 2 жерде ойнап жүреді, 3 жерде ойнап жүреді. Бұл қатып қалған бір заңдылық жоқ. Бір нота бойынша дәл осылай берілген орындары. Кейбір варианттарда бірінші бөлімде 2 рет ойналады, сәл-сәл ұзартып. Бұл не принципиально дегендей. Ең бастысы осыны сақтатсаңыздар болады. Не болмаса 7 бөлімді ойнап, бірінші бөлімді ойнап тоқтай салуға болады, егер де шаршасаңыздар. ютубтан бір 3-4 записті алып қарасаңыздар, әртүрлі орындауда. Негізінен әртүрлі өстіп схемалар істейді. Мен бұл күйді лего деп негіз айтам. Мысалы, лего деген ойын бар ғой балалар, соны біз былай құрастырсақ та, былай құрастырсақ та, басқасын алып, ортасына қойып, екеуін қойсақ та, бір құрастыра беруге болады. Сол сияқты мына күйде де ең бастысы бір бөлімді толық ойнайсыз да, келесі бөлімді ойнасаңыз бір негізгі бір әуенді жоғалтпайсыз. Бірақ осы схемамен ойнасаңыз дұрысырақ шығады. Осымен көңіл толқын аяқталды. Сіздер ұнады деп есептеймін. Ең бастысы күйде ойнап жүрдіңіздер, күйде тартып жүрдіңіздер. Бұл бірден шықпайды. Жоқ дегенде көп ойнап, бір 2 айда, егер өте көп ойнасаңыздар, 1 айдың ішінде еркін күтіліп тұрып ойнауға мүмкіншілік бар. Тек бір ғана секреті бар, көп ойнау керек болды. Көп ойнау керек болды. Сау болыңыздар.